Жергілікті жерді бағдарлау. Бағдарлау бұл жергілікті жердің көкжиек тұстарын анықтау. Көкжиектің күн шығатын жағын шығыс деп атайды, ал күннің батып өз ұясына қонатын тұсын батыс деп атайды. Көкжиектің күн тал түсте болатын тұсын оңтүстік деп атайды, ал қарама-қарсы жағын солтүстік деп атайды. Көкжиектің негізгі тұстары оңтүстік, солтүстік, батыс және шығыс. Көкжиектің аралық тұстары солтүстік-шығыс, оңтүстік-шығыс, оңтүстік-батыс, солтүстік-батыс. Адамдар бағытын дұрыс таба білу үшін тұспақтарды қолданды. Тұспақтарды қолданғанда оны тегіс жерге қоямыз. Содан кейін оның тежегішін алып, тілі тоқтағанша күтеміз. Көк тілі С әрпін, ал қызыл тілі О әрпін көрсеткенше қорабын бұрамыз. Тұспақтарды қолданып болғаннан кейін тежегішін қайта қосамыз. Егер біз жергілікті жерге саяхатқа шықсақ, тұспақтарды үнемі өзімізбен алып жүру мүмкін емес. Егер бейтаныс жерге барсақ, жол табу қиын болады. Ол кезде күн арқылы көкжиек тұстарын анықтауға болады. Жеке өсіп тұрған ағаштың солтүстікке қараған жағының бұтақтары қысқа әрі сирек келеді, ал оңтүстік бөлігінің бұтақтары ұзын жайқалып тұрады. Қайың ағашының қабығы оңтүстік жағы ақшыл әрі тазарақ келеді. Кесілген ағаштың шеңбері арқылы да көкжиек тұстарын біле аламыз. Мысалы, ағаштың шеңберінің бір жағындағы сақиналарының арасы алшақ болса, ол оңтүстік, ал екінші жағындағы аралары жақын болса, онда ол солтүстік болады. Ал құмырсқаның илеуі оңтүстікке қарап тұрады. Жылы жаққа ұшатын құстар көктемде солтүстікке бағыт алады, ал күзде оңтүстікке қарай ұшады. Бұлардың барлығы тұспақдарсыз жергілікті жерді бағдарлауға көмектеседі.